Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, хабарымыздың бүгінгі шығарылымында алдымен жоғары деңгейлі жарыстарда облыс намысын абыроймен қорғап жүрген Грация волейбол командасы туралы айтатын боламыз. Грация командасы 2002 жылы құрылды, итальянская компанияның арқасында. Грация деген итальянша рахмет. Ең бірінші набор деген 88-89 жылы қыздар болды. Қазір соның ішінен шыққан Анаркула Санна Джарлгасова Алтай командада ойнайды. Капитан команды сборной Казахстана. 91-92-лер оның ішіндегі Сетказинова Зарина Чингерлауылыныкі. Біздің спортивный интернатты бітірген қыз. Айжарихова, Инаголь. Ендігі жыл 20 жыл болды. Сол 20 жылдың ішінде көптеген мықты ойыншылар шықты. Он тоже шел гостей, очень черный доволок вышли годан. Он тоже бенчермак, кумыс медаль алдах. Казер бенчерн до гелижатор. Постоянно как барам звуш, он турнир четвертого, сол турнир четвертого с даркшне. Очколар кувреги на пкельге сигели, со она зелена. Грация, он тоже жил нынче тек ел бенчерн не гад сканчок. Бірқатар шетелдерге де шығып айтты. Осы жөнде не айтасыз? Италияға бар, 2008-де 3-ші орын алып келді. 24 команданың ішінде 2009-да Венгриядан 1-ші орын алып келді. Болгарияға барып, 2 возрастпен 1-ші орын алып келді. 1 возрастпен 2-ші орын, 2-ші возрастпен алып келді. 2012 жылы Венгриядан 32 командадан 1-ші орын алып келді, Украинадан тоже 1-ші орын алып келді. Но да, кішкентай возрастпен бардық. Содан кейін біздер шетелге шыққан жоқпыз. Но чемпионат Азияна біздің қыздар қатынасты. Губашева Мира, Надыршина Елина, сборный Казахстанмен ойнап, 97-98 жылдарымен 6-ші орын алып келді. Бірінші бәріміз сапқа тұрамыз, саналамыз қанша адам келгенін, соны бәрін айтамыз. Сосын әртүрлі тур өзіміз. Қазір бәріміз құтаймыз, ортада бір қыстырат. Әртүрлі жастығы көрсет, соны қайтала көріпіз. Растягиваем спину, руки, предплечо, былай. Енді әр ойыншының өзінің алаңда орны болады ғой. Сенің атқаратын міндетің қандай? Мен дайгровщикпін. Маған пас береді, мен келіп жоғыз соған. Бірден командаға келгенде сол орынға орналасын? Жоқ, әртүрлі позицияда ойнап шығып кетемін. Бірінші басынан бастаймыз. Асықпай, қыздырынып аламыз. Сосын қолға көшеміз. Екінші қолымызды ауыстырамыз. Сосын бірге. Қолымызды артқа тартамыз. Сосын белімізге көшеміз. Артқа, алға, жаңға. Келесі аяғымызды тартамыз. Жоғары. Жоғары, жоғары. Ранавесе ұстаймыз. Айналдырамыз. Енді қазір қыздар деген бөлінеміз. Келесі жаттығу жасаймыз. Аяғын ұшымен көтеріп жүреміз. Аяғымызды көтеріп жоғары. Ішіне қарай, сұртына қарай рәсе көрсетеміз. Қолымызды алға және артқа қарай жатты көрсетеміз. Соңғы жатты ол жылдамдыққа. Сетка,
аяқ, қол, бел, мойын барлығы өз бабына келді. Я ені доппен. Басын артынан жоғары лақтыру керек. Оң қолмен, сол қолмен. Келесі жаттығу ол допты жерден соғып жіберді. Өзің қабылайсың, және өзің соғасың. Бұл волейболда комбинацияның бірі. Волейболда ең маңызды элементтердің бірі допты ойынға қосу. Сенде 8 секунд болады. Үлгірмесен, онда допты қарсылас командына берді. Подачының әртүрлі бар. Асынан, жоғардан және планер деп аталады. Қай жерінен соққы жұмсаған дұрыс доптың? Мына точканың алға және жаңға қойға болады. Қолын дүзе тұру керек. Алақанды тіке ұстау керексің, жаппау керексің. Саған қайсысы ыңғайлы? Маған шеттен жүгіріп келіп соғуға. Көрейік. Ол планер. Ал енді бәріміз бірге подачы салайық. Бапкер болын бет болашықта. Ендіше ойлағаным орындалсын. Рахмет. Областный спортивный комитет Тулит, командировочный, нелерімізді. Біздер сен нацлига шықса, легионер сізде у него болады. Потому что біздің воспитанкер Саналар сияқты, Сетказиновалар сияқты, Айжарихалар сияқты, Мелесовалар сияқты, Калиновалар сияқты. Бізде өзіміздің қыздарын жинап алсақ, бізге басқа бізді керек емес. Тек зарплат болса оларға, өздері қайтып келеді. Грация командасы дегенде өмірден өткен өзіңіздің жолдасыңыз көлеңке қолашыпты айтай кетуі мүмкін емес. Ол кісінің өмірдің волейболына сіңірген еңбегі ораса, әсіресе қыздар волейболына. Нұрсұлу Қобашева қандай бапкер? Қатал? Ойын кезінде, конечно, қаталмын. Күрешілерді әзірлейміз. Соның ішінде бізде Әсел Губашева қазір чемпионат Азияларда обслуживает. Мамыр айында өзім Орал қаласында жасөспірімдер арасында молодежный ойын дейді ғой. Сол өту керек, соған әзірлену керек. Біткесін чемпионатымыз, уже ендігі сезонға әзірленеміз. Былайша айтқанда жылын екі ай осы жұмыстар жүре береді. Ендеше жұмыстарыңыз жемісті болсын. Грация командасының алла арасы олар көп болсын. Рахмет. Құрметті көрермендер, хабарымызды әрмен қарай сұхбатпен жалғастырамыз. Қарсы алдымда қол күресінен Қазақстан Республикасының спорт шебері Жанна Қазтуғанова. Алдымен өзіңді толығырақ таныстырып өтсең, жалпы осы спортқа қалай келдің? Ең бірінші еркін күреске келдім. Содан кейін 2016 жылдан бастап қол күресімен айналыса бастадым.
Осы жаңағына еркін күрес деп айтып қалдым. Онымен қанша жыл шұғылдандың? Жалпы жетістіктерің бар ма? 9-шы сыныптан бастап айналыстым. 2010 жылы Ақтөбе қаласында өткен спартакиададан 3-ші орын алдым. Қол күресі бойынша ең алғаш қашан жарысқа қатыстың? Ең алғаш рет 2016 жылы мамыр айында өткен облыстық жарысқа қатысып, сонан ең алғаш 1-ші орын алдым. Сосын Астана қаласына жолдама алып, сол кезде орын алмадым. Ең бірінші 2016-да Қазақстан Республикасының кубогында 2-ші орын алдым. 55 келі салмақ дәрежесінде. Содан кейін 2017 жылы Қазақстан Республикасының кубогында 3-ші орын алдым. 2018-де Шымкент қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатында орын алдым. Алматы қаласында өткен Қазақстан Республикасының чемпионатында 3-ші орын алдым. 2019 жылы Қазақстан Республикасының чемпионатында 2-ші орын алып, Азия чемпионатына жолдама алдым. Және өзіміздің Қазақстан елінің спортшысынан ұтылып 2-ші орын алдым. Былтыр 2020 жылы карантиннің алдында Қазақстан Республикасының чемпионатында 50 келі салмақ дәрежесінде 3-ші орын алып, Азия чемпионатына жолдама алдым. Енді әңгіме ауанын жақында барып қайтқан жарысқа бұрайық. Ол да осы Ақтөбе қаласында өтті. Онда 80 келі салмақ дәрежесінде шықтым. Және де 2-ші орын алып, Азия чемпионатына жолдама алдым. Азия біріншілігі қашан және қайда өтеді? Алматы қаласында өтеді Азия чемпионаты сәуір айында. Кез келген жарыста жүлделі үшін жақсылап әзірлену керек. Өзің қалай дайындаласың? Әр жарыс алдында енді өзіңе алға мақсат қоясың ғой. Жарысқа барардың алдында сол жарыстан орын аламын, содан бір нәтиже шығарамын деп. Бұрын көтеріп жүрген темірлерімді кішкене салмақтарын қосып, ауырлатып көтерем. Бұлшықеттерін қатайтып. Қай спорттың түріне барсам да үйдегілер қарсылық танытқан жоқ. Кейбір спортшылар үшін белгілі бір салмақты ұстап тұру өте қиындыға келеді. Салмақ қою мен үшін бір үлкен мәселе болып табылады. 3-4 килограмм емес, 10 килограммдап қойып жүрмін. Өзім салмағым негізі енді 60-61 ғой. 50-ге салмақ қоям. Бір ай бұрын диетаға отырып, жүгіріп, сумен солай салмақ қойып, бір ай бұрын бастым. Өзіңнің ең өкінген сәтіңді айтып берші. Қазақстан Республикасының кубогына дейтін 50 келі салмақ дәрежесіне салмақ қойып, 600 грамм түспей қалып, 55 килограммға шығып кеткен. Нәтижесі 2-ші орын алып қойдым. Сол салмаққа сыйғанда 1-ші орын алатынмын. Көбіне шығармашыл адамдардан шабыт дегенді жиі естиміз. Сондай дүние спортшыларға да керек па? Айналысып қалған адам уже тыныш отыра алмайды ғой. Тренировкаға барғың келе береді. Жарыс болатын болса, уже соған дайындалғың келеді. Осы жерде мынандай бір заңды сұрақ туындайды. Әлем чемпионатына неге жолың түспей жүр? Себебі енді сол салмақ қоюға байланысты ғой. Әйелдер мен ерлер арасында Қазақстан чемпионаты бөлек өтеді. Бірінші ақпан айында Азия чемпионатына іріктеу болса, одан кейін мамыр айында әлем чемпионатына іріктеу болады. Оған дейтін салмақ қоясың, бірінші 10 килограммдап салмақ қоясың, сосын дейтін уже жарысқа қатысып болғаннан кейін қайтадан салмақ өсіп кетеді. Сосын дейтін уже қайтадан қуу, нету аржағында қиындау болып кетеді. Өзіңе қол күресінен басқа спорттың тағы да қандай түрлері ұнайды?
қазақша күреске де күрестім, самбо мен де күрестім. Жүгіру болсын, баскетбол болсын, волейбол болсын, қай-қай спорттың түріне жарыс болатын болса, бүкіл жарысқа алып кетеді. Соның бәріне қатысып жүрмін. Өзіңнің жолдасың да спортшы. Спортқа жақын адам болса деп ойладым, енді спортшыны спортшы түсінеді ғой. Енді әңгімемізді жеке өмірден қайтадан спортқа бұрайық. Өмірде қол күресінің дамуы қалай? Қыздардан да, балдардан да жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Жалпы басқа жақтың спортшыларымен тәжірибе алмасамыз жоқ. Қол күресінде неге рұқсат етілмейді? Қаруға соғуға енді болмайды. Әркім өзінің эмоциясын шығарады, айқайлай, кейбіреулер шыңғырып жатады. Өзім енді жеңгенде ондай тап қатты эмоциямды көрсетпеймін, бірақ енді Қазақстан чемпионаттарында айқайлаған кездерім бар. Шынтағы көтеріліп кетсе, сосын қайта-қайта тұрмаса ескертулер беріледі. Қазіргі таңда өзің қайда жұмыс жасап жатырсың? Негізім мамандығым дене шынықтыру және спорт мамандығы. Номер 4-ші балалар жасөспірімдер спорт мектебінде қол күресіне жаттықтырушы болып жұмыс жасадым. Бапкердің және спортшының бойында болу керек ең негізгі қасиеттер қандай? Дайындаған қыздарың, балдарың күресіпті, өзің күрескендей боласың ғой. Бапкерге шыдамдылық, сабырлық керек қасиет. Спортшыға төзімділік қасиет керек шығар деп. Ең бірінші спорт залға келген балаға енді бірден қиын тапсырмалар бермейміз. Нәтиже көрсететін балаға, алда үміт бар деген спортшыларға уже жаттығуды жайлап-жайлап қиындата береміз. Кейбір балдар болады, келет бір тапсырма бересің, оны дейтін біліп алып кете алмайды алар ары қарай. Ал кейбір балдар болады, көрсеткен тапсырмаңды сразу қағып алады да, сол өзің қалай істейсің, тапсырлай істеп көрсетіп саған тұрады. Алға қойған нақты мақсатыңды білсек? Алға қойған мақсатым енді әлем чемпионатына қатысуы, нәтиже көрсету. Қол күресінде өте жақсы деңгейде жағдай жасалған. Алда болатын жарыстарда тек қана жеңістер тілейміз. Сіздерге де көп-көп рахмет. Енді алда болатын жарыстарда Батыс Қазақстан облысын намысын абыроймен қорғауға тырысамын. Тағы да көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, Спорт Тайм бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осындай болды. Келер сенбінің кешінде кездескенше, ұмытпайық, спортпен шұғылданайық, сонда сергек жүреміз.